Астана іргесіндегі Қосшы қаласында су тасқынына байланысты арнайы штаб құрылды. Жағдай толық бақылауда, тұрғындардың шағымы дер кезінде қаралуда. Қарғын суды тазартуға арналған 50-ден астам техника 63 қызметкер жұмылдырылды. Бүгінге дейін 171 мың текше метр қар шығарылған. Были обильные осадки в виде дождя. Биыл жауын шашын өткен жылға қарағанда екі есе көп түсті. Дегенмен біз су тасқынына қарсы жұмысты қаңтар ақпанда қолға алдық. Яғни қаладағы қарды шығару жұмыстары жүргізілді. Қаланың өз полигоны бар. Қыс бойы екі мезгілде қар шығарылып тұрды. Эвакуациялау пункттерде дайын тұр.